Шымкентте жасөспірімдер арасында үстел теннисі ойындарынан ашық біріншілік басталды. Байрақты бәсеке ел тәуелсіздігінің 24 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. 9 бен 12 жас аралығындағы жас спортшылар әдемі ойын өрнегін көрсетіп, жеңімпаздар ақтық сынға жолдама алды. Шапшаңдық, дәлдік, зеректік. Үстел теннисі ойынына қойылатын басты талап осылар. Елбасы межесіне сәйкес халықты 30% спортпен қамту, және балаларды жат әдет қылықтан тыю міндет. Сайысқа қала және аудан мектептерінен 130-ға жуық үміткер қатысты. Бұл жерде, бұл енді біздің асық біріншілік болғаннан кейін, бұл біздің мектептен ең күшті спортшыларды біз қазір таңдап алуымыз керек. Сөйтіп бізде өзіміздің нөмір 6-шы мектептің құрама командасы құрылады. Одан кейін олар облыс біріншілігіне қатысады. Облыс біріншілігінен ұтса, ол жерде бірінші, екінші орын алғандар, содан кейін барып олар республика біріншілігіне қатысады. Ол республикалық біріншілікте де жеңіске жетіп, бірінші орын ба Қазақстан құрама командасына кіріп атса, олар өзі Азия құрлығына, әлем біріншіліктеріне қатысуға мүмкіндіктері бар. Нұрдәулет әлестің спорттың бұл түрін үйреніп жүргеніне көп бола қойған жоқ. Әйтсе де үстел үстіндегі ақдоптың құрттай домалауы дарындуланды бірден баурап әкетті. Енді ол жарыс жолында жеңімпаз атану үшін намысты қолдан бермеуге тырысып бағуда. Мен болашақта теннисші және актер болғым келеді. Мен кішкентай кезімде Жерар Депардьемен киноға түскем. Жерар Депардьенің баласы болып ойнадым. Теннисте басында үй жақта мұсарайда папамен бірге теннисқа барып жүрдім. Кейін қызығып кеттім. Кейін папа осы жерге әкелді. Осы жерде қатысып жүрмін. Тартыс өткен жарыста Мақтарал, Сарыағаш, Төлеби аудандары мен Шымкент қаласының оқушыларының ұпайы басым түсті. Жеңімпаздар арнайы белгіленген сыйлықтармен марапатталды. Гүлсанат Қалмырзақызы, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.